Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қаржылай қолдауымен ашылған үкіметтік емес ұйымдарына биыл 15 жыл толып отыр. Іске кіріскелі орталықтың атқарған жұмыстары да айтарлықтай. Азаматтық қоғам өкілдеріне консультациялық, әдістемелік және білім беру қызметтерін ұсынып, қоғам институттарының әлеуетін күшейтуде бірқатар жұмыстар атқаруда. Ойым көп жылдар бойы Қазақстанның барлық аймақтарында үкіметтік емес секторды дамыту бойынша оның ішінде басты назарды ауылдық үкіметтік емес ұйымдарға аударып жұмыс деп келеді. Түркістан облысы бойынша үкіметтік емес ұйымдарына қолдау көрсететін азаматтық орталық береке қоғамдық базасында 2019 жылы азаматтық бастамаларды қолдау орталығының мемлекеттік грант аясында ашылды. Бізде тек қана осы азаматтық орталық емес, береке емес. Қазақстанда өте көп осындай ұйымдар бар, орталықтар бар, оқытып жатқан, консультация беріп жатқан. Түркістан облысында біз болсақ, тағы басқа облыстарда бар. Солар туралы ақпаратты, грант бөлініп жатқан, біз соның барлығын үкіметтік емес ұйымдарға жеткізіп жатырмыз. Сондай-ақ ұйымның сайтында онлайн кітапхана құрылып, онда ауылдық үкіметтік емес ұйымдарға көмек ретінде әртүрлі әдістемелік әзірлемелер мен құжаттар қатары бар. Жергілікті жерлерде азаматтық қоғамды нығайтуда жұмыс жасайтын аудандардағы 16 ақпараттық ресурстық орталықтардың әлеуетін нығайтуға үлкен мән бере отырып, Түркістан облысының үкіметтік емес секторын дамыту стратегиясы жасалуда, дейді сала мамандары. Береке қоғамдық бірлестігі мен азаматтық альянс бірлестігі бірігіп жұмыс істеп, соны іске асырғалы жатырмыз. Бүгінгі күнгі жаңағы атқарылған жұмыс жалпы жаңағы облыс бойынша, Түркістан облысы бойынша мынау жаңағы жәрмеңкенің өтуіне байланысты ережелер, сонан кейін хабарламалар толық жіберіліп, қазір соның қорытындысы жиналып жатыр. Соңғы жылдары азаматтық қоғамды дамыту мемлекетіміздің басымдығына айналғаны көңіл қуантады. Оған республиканың барлық облыстарында және ірі қалаларында азаматтық орталықтардың ашылуы және 2025 жылға дейінгі азаматтық қоғамды дамыту тұжырымдамасының қабылдануы дәлел. Маржан Жорабай, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.